Кеш жарық. Футболдан Чемпиондар Лигасы топтық кезеңінің екінші турында елордалық Астана командасы өз алаңында түріктің Галатасарай клубын қабылдап, тартысты ойында қос команда 2-2 есебімен тең тарқасты. Бұл қазақ футболының жанкүйерлері үшін қуанышты жайт болды. Өйткені Астана тұңғыш рет топтық кезең аясында өз алаңында матч өткізіп, Чемпиондар Лигасының топтық кезеңдегі бірінші ұпайына ие болды. Ойында алғашқы голды қонақтар ашты. 31-ші минутта Білял Кыса мергендігімен танылды. Ал 77-ші минутта қарсыластар автогол соғып есеп теңесе, 86-ші минутта тағы алға шықты. Астана ойыншылары болса 89-ші минутта есепті қайта теңестірді. Голдың авторы Рохер Каньяс. Енді қазанның 22-сінде елордалық команда сырт алаңда Мадридтің Атлетикасымен кездеседі.